Жалғастырамыз. Ақтөбеде қаңғыбас иттерді аулауға және ұстауға 200 миллион теңгеден астам қаражат қажет. Өткен жылы осы мақсатқа бөлінген қаражат игерілмей, нәтижесінде 60 миллион теңге мемлекет қазынасына қайтарылды. Бұл темір торлар жануарларға арналған баспана өткен жылдың соңында ашылғанмен қазірдің өзінде мұнда орын жоқ. Бұл жерде иттер зарарсыздандырылады және чептеледі. Құлақтарында бірыңғай базға енгізілетін сәйкестендіру нөмірі бар. Алайда қаңғыбас иттерді күтуге және тамақтандыруға көмектесетін еріктілер ұсталған жануарлардың бір бөлігі әлі де жойылып жатыр деп күдіктенеді. Это нигде не фиксируется. Никаких журналов учета. Бұл еш жерде бекітілмеген есеп журналдары жоқ. Бұл мәселе әлі де жұмбақ. Ештеңе айта алмаймыз. Әлеуметтік желілерде жануарларға қатыгездік жасалғаны түсірілген бейне жазбалар бар. Ақсайда жасөспірімдер итті қарға лақтырып үстіне секіріп күш жұмсаған. Полиция бұзақыларды тапты. Мұндай балалармен не істеу керек? Психологтардың бұл туралы өз көзқарасы бар. Не учить жестокости, а наоборот. Менің ойымша қатаң жазамен қатыгездікке үйретпеу керек. Керісінше түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек. Мен мұндай жасөспірімдерді сот шешімімен үйсіз жануарлар ұсталатын питомниктерге жіберер едім. Олар 2 ай бойы оларға күтім жасауға, тамақтандыруға, серуендеуге көмектессін. Осылай біздің қоғамда жетіспейтін мейірімділік пен жанашырлықты дамытуға болады. Биылғы жылы өңір билігі көше иттерін аулауға, зарарсыздандыруға және чиптеуге қаржыландыруды ұлғайтуды жоспарлап отыр. Әрине, бұл мәселенің шешімі емес және қауіпсіздікке кепілдік бермейді. Бірақ күш жұмыстары басталды дейді әкімдік. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы Ақтөбеде құрылыста қаңғыбас иттер мектеп оқушысын талап тастаған болатын. 2 ай жұмыс жасадық, біз 119 миллион игере алмай, соны тек 56 миллион ғана игердік, 63 миллион бюджетке қайтып бердік. Қырсығынан жаңағы. Кодтың болмаған қырсығынан бұл қиын болып тұр шындығына келгенде. Негізгі заңды қабылдады, бұның қиындығы енді бұл иттерді жаңағы кастрация көшеге жібергеннен кейін бұл ол енді Құдайдың жаратқан инстинкті бар емес пе жануар, хайуанның инстинкті. Ол қайтадан жаңа адамға нападайды етуін ол қоймайды. Жаңа заң қабылданғанға дейін қалада жыл сайын 10 мыңға жуық жануар жойылған, алайда оның нақты санын ешкім білмейді. Айдос Ашкенов, Эльмира Рахмешева, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден.